Сондай-ақ осы Қытайда тереңдігі 20 метрлі құдыққа құлаған 6 жасар бүлдіршін ажалдан аман қалды. Оқиға орнына қас пен көздің арасында жеткен құтқарушылар құдық түбінде жылап жатқан қыз баланы жер бетіне алып шығып ерлік танытты. Дәрігерлердің айтуынша періштесі қаққан бүлдіршіннің аяқ қолындағы терісінің жырылғаны болмаса сүйектері сынбаған. Ал оны жер бетіне алып шығу барысында оттегі жетіспеушілігінен басы айналған құтқарушыға жедел медициналық көмек көрсетілді.